Қарашаның 7-сі күні Ақордада президент қатысуымен өткен қауіпсіздік кеңесінің отырысында елбасы Нұрсұлтан Назарбаев коммуналдық қызмет тарифтерін заңсыз шарықтатқан монополистерді қатаң жазалауды тапсырған болатын. Министрлер кабинетінің отырысын бастамас бұрын Бақытжан Сағынтаев олқылық жіберген компанияларға қатысты жұмыс жете тексерілетінін айтты. Прокуратура мамандарымен үйлестірілген шаралар екі аптадан соң үкімет сағатында талқыға салынатынын мәлімдеді. Тарифтерді жасанды түрде көтеру есебінен пайда тапқан жосықсыз монополистер, яғни недобросовестный монополисты. Жосықсыз монополистер мен басқарушы компаниялар заң бойынша жауап беруі тиіс. Тексеру жұмыстары көпшіліктің алдында ашық жүретін болсын. Ал энергетика министрі Қанат Бозымбаев еліміздегі негізгі электростанцияларда тексеру жұмыстары аяқталғанын мәлімдеді. Бұдан бөлек электр өндіретін компанияларға қажетті тауарлы газ құны келер жылдың бірінші қаңтарынан бастап төмендейтінін айтты. Бұл өз кезегінде электр қуаты тарифтерінің арзандауына септігін тигізетін болады. 2019 жылғы бірінші қаңтардан бастап төмендету тауарлы газдың түпкілікті бағасын өңірге байланысты газ пайдаланатын электростанциялар үшін 6-дан 15% төмендетуге мүмкіндік береді. Тиісті бұйрық ағымдағы жылдың қараша айының соңында жоспарланды. Тимур Сүлейменов 10 табиғи монополия субъектісінде жылу тарифтерінің 4,5 миллиард теңгеге төмендегенін алға тартты. Бұл Астана мен Алматы қалалары, Ақмола, Алматы, Ақтөбе, Батыс Қазақстан, Жамбыл, Қарағанды және Шығыс Қазақстан облыстарында орын алған өзгеріс. Жағымды жаңалық премьер-министрді қуантқанымен Бақытжан Сағынтаев Тимур Сүлейменовтің орынбасары Серік Жұманғаринге сөгіс жариялады. Ұлттық экономика министрлігінің монополияға қарсы комитет пен оның аумақтық бөлімшелерінің жұмыстарын тәртіпке келтірулерін қолдаймын. Бұған қосымша мәлімет ретінде менің өкіммен ұлттық экономика вице-министрі осы саланың кураторы Серік Мақашалы Жұманғаринге сөгіс жарияланды. Отырыста үкімет басшысы жаңа жылдан бастап электр қуаты мен жылудың тарифтерін ғана емес, су, газ, кәріз жүйесі тіпті интернеттің бағасын төмендетуді талап етті. Сондай-ақ денсаулық сақтау және білім министрлерін медициналық қызметтер ақысы мен жоғарғы оқу орындарындағы оқу бағасын да арзандатудың айла амалдарын қарауын сұрады. Салтанат Нысанбек, Нұрлан Өтеген, Алматы телеарнасы, Астанадан.